Солтүстік Қазақстан облысты Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясы өтті. Жиында Астана қаласында Қазақстан халқы ассамблеясының 24-ші сессиясында айқындалған міндеттерді жүзеге асыру жайы талқыланып, облыс тұрғындарына үндеу жарияланды. Сондай-ақ салтанатты жиында облыстық ассамблея мүшелерінің бірқатары елбасы мен өңір әкімінің медаль грамоталарына ие болды. Сәуірдің 26-сында ассамблеяның 24-ші сессиясы өтіп, үлкен жиында мемлекет басшысы барша қазақстандықтардың алдында тұрған негізгі міндеттерді айқындап өтті. Ауқымды шарада елімізді мекендеген барша ұлттар мен ұлыстарды біріктіріп, дамуға бастайтын мәңгілік ел патриоттық акциясы қабылданды. Ал бүгін облыс тұрғындары сессияның қорытындылары мен елбасының тапсырмаларын жүзеге асыру жайын сөз етті. 20 жылдан астам уақыттан бері Қазақстан халқы ассамблеясы еліміздегі татулық пен тұрақтылықтың берік іргесіне айналып отыр. Ол көптеген ұлттар мен ұлыстардың тілін, мәдениетін дамытуға арналған қасиетті орда. Биыл біз үшін маңызды ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын атап өтеміз. Осы уақыт аралығында мемлекетіміз толайым табыстарға қол жеткізді. Осының барлығы бірліктің арқасы. Сондықтан солтүстік қазақстандықтар әлі де болса, туған өлкеміздің, отанымыздың дамуына аянбай еңбек етеді деген сенімдемін. Тарих басына қиын жағдай туғанда елге көшіп келген көптеген ұлттар өкілдерін тағдырлас етті. Енді достықтың оты сөнбей, мәңгілік лаулап жану үшін оны аялап, бағасын білуіміз керек. Бұған республиканы мекендеген әр ұлттың өкілі міне 25 жыл бойы өз үлесін қосып келеді. Теріскейдегі 90-нан астам ұлыс, 24 облыстық және аудандық 154 этномәдени бірлестіктерде тынбай жұмыс істейді. Мұны сессияда баяндама жасаған әр азамат айтып өтті. Залға жиылған солтүстік қазақстандықтар көршілес Ресейдің облысынан келген Алтынай Жүнісованың сөзін ерекше ілтипатпен қарсы алды. Ол басшылық ететін Мөлдір Сібір Қазақ мәдени орталығының құрылғанына 27 жыл болыпты. Ұйым екі ел арасындағы достық пен келісімнің берік өткеліне айналғандай. Олар алдағы уақытта ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай бірқатар іс-шаралар ұйымдастырмақ. 92 жылда бірінші құрылтайға қатыстық. Содан бері мінекей Қазақстанға жиі барып тұрамыз. Қазақстанмен жұмыс істейміз. Осы дүние жүзі Қазақстан қауымдастығымен бүгінгі күні ассамблеямен де сіздердің ассамблеяларыңызбен тығыз байланыстамыз. 29 майда бізде той думан деген үлкен мереке болады. Оны да біз омбының 300 жылдығына және де Қазақстанның 25 жылдығына арнап отырмыз. Омбыдағы аталмыш ұйымның құрамына 100-ден астам адам кіреді екен. Олар қазақ халқының мәдениетін, тілі мен ділін жат жерде насихаттауға жылдар бойы үлес қосып келеді. Кейін 21-ші сессия қатысушыларының үндеуі жарияланып, облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары таңдалды. Бұл лауазымды Кентрон армяны мәдени орталығының төрағасы Геворг Геворкян атқаратын болады. Бұдан соң жиынның ең маңызды сәті марапаттау рәсіміне кезек келді. Сахнаға шыққан бұл жандардың әрбірі татулық пен жастарды патриоттық рухта тәрбиелеуге зор үлес қосқан. Солардың бірі Сайдаш Гайсин. Ол Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық бірлік алтын медаліне ие болды. Қуанып отырмын. Өзі 86-ға 85-ке келіп, осындай неге тұрғасын енді қалай қойылмайсың. Көп рахмет айтқым келеді. Тағы екі азамат Қазақстан халқы ассамблеясы құрмет грамотасына, үш жерлесіміз алғыс хатқа ие болды. Осы күні этносаралық келісімді нығайтуға, бірлікті сақтауға үлес қосып жүрген солтүстік қазақстандықтар облыс әкімінің де алғыс хаттарын алды. Александр Гамершмидттің ата бабасы 1927 жылы Қазақстанға қоныс аударған. Сол кезде азып тозған мыңдаған неміс отбасын қазақстандықтар жылы қабылдап, қолда барымен бөліскен. Казахский народ. Қазақ халқына деген алғысымыз шексіз. Менің ата-анам ылғи олардың басынан өткерген жағдайды айтып отыратын. Сондықтан мен бір кездері бабаларымыздың нақ қазақ жеріне қоныс аударғанына қуаныштымын. Қазір де жағдайымыз жақсы. Бұдан соң облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясы ауқымды концертке ұласты. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.